лентаны тарттық. Бұны енді жақсылап түзулеп тартып аласыздар осылай. Сосын мынаны түбінен осылай кішкене кусок кесіп аласыздар. Бұның мынаның түбін күтеу үшін керек болады. Бұл үшін бізге былайынан қайырасыздар. Лентаны осылай 3 рет қайырсаңыз жетеді. Бұдан су ағып кетпеу үшін. Сосын сәл майыстырасыздар да, мына нені кусокты алып былайынан киісіп қоя саласыздар. Мінекей, киісіп қойдым, үст басып. Сөйтіп, осыны осылайынан жіппен байлап қойсаңыздар да болады. Мына жерге қазыққа, болмаса топырақпен бастап қоюға да болады осылайынан. Мұны үст бастап қойсаңыздар болады. Мына шлангіге суды қостық, мына осылай тамшылайды. Тамшылату деген нәрсе бір ескерте кететін жайт. Мынандай тесіктері, су тамшылайтын тесіктері жоғары қарап тұру керек. Ол өйткені астындағы лаймен, мусормен жаңа дегендей бітеп қалуы мүмкін тесік қарап қойсаңыз. Тесіктерін жоғары қарап қойыңыздар. Мінекей осылай тамшылап зәттейді 1-2 сағаттың ішінде. Бұның бетіне күленкі жабатын боламыз қазір. Қалай жабатындығын көрсетем. Күленкінің пайдасы мына жерге арам шөп шықпайды түбінен қызанақтың, және жерлердің салқын болса жылу беріп тұрады. Мүмкін жердің намын кетірмей, зәгін кетірмей ұстап тұратын болады. Күленкінің пайдасы. Мінекей мынандай қылып күленкіні жабамыз. Күленкіні осылай тартасыздар. Капельный лента шлангы ортасында тұру керек, қақ ортасында. Сөйтіп мынандай кетпенмен топырақтың шетін жауып шығамыз екі бетін. Өстіп жауып шығамыз. Мынандай қылып. Мынандай күленкіні тартып болдық. Енді мынандай тесіктер тесесіздер. Осындай тесік жасап болғаннан кейін мынандай темірмен тесуге болады. Бұндай арнайы темір болмаса, бір ағашты басын шүкірлеп, осындаймен тесіп шығуға болады. Біз бірақ мынандай темірмен тесеміз. Ондай темірлеріңіз болмаса, бір ағашты басын шүкірлеп тесіп шығуға болады. Арасы 40 сантиметрден болады. Шахматный түрде болады. Өте осылай тесеміз. Тесіп болғаннан кейін мына көшетімізді былай қойып шығамыз. Естеріңізде болса, өткенде алдындағы бағдарламада осындай көшетті мынандай желі мыстарға қондырған болатынбыз. Осыларды егетін боламыз қазір. Бір-бірлеп көшетті қойып шыққаннан кейін мынандай мастерок дейді, қалашақ деп те айтатын шығар мүмкін. Сондай осындай мастерокпен көметін боламыз. Мына көшетті былай қолыңызды осылай ұстап, түбін кішкене бет-бет қысып, осылай алуға болады. Мінекей тамыры жақсы өскен. Тамыры. Осыны жайлап мына тесікке саламыз. Топырағын бұзып алмай, жан жақтарын осылай топырақпен қысып, мынандай топырақтан саламыз түбіне. Осылай топырақпен салсаңыздар, шөп өспейтін болады түбінен. Мінекей осылай. Мынандай қысып шығамыз.
үйдің айналасын күту керек міндетті түрде. Күтемесеңіздер ауа кіріп, астынан арам шөп шығып кететін болады. Астын жақсылап састар топырақпен. Бұлай еккеннің пайдасы, көлеңкемен тамшылатып еккеннің пайдасы сіздерге мол өнім беретін болады. Алдағы уақыттарда мынаның жаңа айттық пайдасының арам шөпті шығармайды біріншіден. Одан кейін жерлерің салқын болатса, ыстық тартатын болады ана күннің көзінен. Сосын терлеп, мынау жер құрғап кетпей тұрады біразға дейін. Мінекей қызанағымызды ектік. Бұны үйде колонкаға жалғауға болады. Кранға жалғауға болады. Немесе құдыққа болмаса, сондай бір судың көзіне жалғасаңыздар, осылай суаруға болады. Насоспен болмаса бошкамен жалғауға болады.